Арнамызға жаңадан қосылған қымбатты көрермендерге тағы да баршаларыңызға қайырлы таң дейміз. Біз өзіміздің жұмысымызды одан әрі жалғастырады Арайлы таң бағдарламасы. Және де бүгін біздің қозғап отырған тақырымыз әлеуметтік қызметкерлер жөнінде болмақ. Және де біздің көрермендерімізге жолдаған сауалымыз да бар. Ол сұрақ ретінде құттықтауларымыз бөлек те құттықтау болады. Және де арнайы сауалымыз ол әлеуметтік қызметкер деген сіздер үшін кім? Осы жайлы айтар ойларыңыз болса, міндетті түрде бізге хабарласыңыздар. Біздің нөміріміз 222-333. Арнайы сыйлықтарымыз да бар. Ең жақсы ой қозғаған адамға. Ол Ақтөбе Essence Perfume деген керемет иіс сулардың иегері болуыңыз мүмкін. Енді қаламызда бұл иіс суды барлығы білетін шығар. 3-5 есе арзан, жалпы қарапайым дүкендерге қарағанда керемет те сапалы өнім арзан бағаға. Біздің бағдарламаға хабарласып, әлеуметтік қызметкерлер кім деген сұраққа жауап берсеңіз, толыққанды жауап берген адамға сыйлық бар. Тағы да өзіміздің сыйлығымыз бар. Бұл бізде Локомотив кинотеатрыне 2 билет. Кез келген уақытта, кез келген премьераға осы билет арқылы бара аласыздар. Локомотив кинотеатр енді қаламыздағы үздік кинотеатрлардың бірі. Дұрыс айтасың. Сондықтан да ол жерде тегін кино қарау бір мархабат, рахаттанып отырып кино қарағанға не жетсін. Енді жалпы негізі өзекті өзіміздің тақырыбымызға оралайық. Бүгін біздің студиямызда осы әлеуметтік қызметкерлермен тығыз жұмыс жасайтын жан келіп отыр. Өзің таныстыра кетсең. Өзім таныстырып өтейін. Ғажап балалар қоғамдық орталығының меңгерушісі Құралай Ғалымжанқызы. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Тағы да сізге қайырлы таң дегіміз келеді. Мерекеңізбен. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай жалпы мерекелік? Жақсы, өте керемет десем де болады. Енді әлеуметтік қызметкер деп жатырық. Әлеуметтік қызметкер деген жалпы кім, ол қандай қызмет атқарады? Және ол қандай қасиеттерге ие болу керек? Әлеуметтік қызметкер туралы айта кететін болсам, менің өзім осы ғажап орталығына. Орталығы негізіне жұмыс істеп келеатқаны 2011-ден бастап, осы 6 жылдан бері жұмыс жасап келе жатыр. Оның басшысы Дисекова Ботагөз Махметбай қызы. Мен сол орталыққа келген жылы әуелі өзім әлеуметтік қызметкер болып жұмыс істедім. Бір жыл. Сол бір жыл жұмыс істеп, осы әлеуметтік қызметкер, осы балалар мүмкіндігі шектеулі балалармен жұмыс істеп келгеннен кейін жақсы нәтиже көрсеткен шығармын деп өзім ойлаймын. Осының арқасында қазір мен меңгеруші болып жұмыс істеп жатырмын. Әлеуметтік қызметкер, жаңа сіздердің қойған сұрақтарыңызға жауап беретін болсам, әлеуметтік қызметкер өте енді күрделі балалармен жұмыс жасау. Әртүрлі балалар деңгейде келеді. Мен мысалға өзім жұмыс істеп жүрген уақытында әр баланың балаға барған уақытында әр бала мені құшақ жая қарсы алады. Соның өзі бір мәртебе. Оның ата-анасымен тіл табыса білу керек. Баланы өзіңе ыстық ықыласпен тартуыңыз керек. Енді өте қиын әлеуметтік қызметкер жұмысы өте ерен еңбек десек те болады. Және де бүгін біздің бағдарламамыз осы сұхбат барысында бізге көрермендер бізге хабарласып жатқан секілді көрермендерден тілек немесе сауал сұраққа жауап тыңдайық. Қайырлы таң. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Бүгінгі тақырыптарыңыз өте қызықты, күрделі тақырып деп ойлаймын. Соған қосылғым келді. Әрине. Әлеуметтік қызметкер деген сұрақ болсақ, кім деген, ол өте мәртебелі мамандық, оған өте қиын мамандық, және де оған тек абзал жандар, жүрегі таза жандар жұмыс істей алады деп ойлаймын. Кеудесі мейірім мен адалдыққа толы ақ жүректі адамдар деп ойлаймын. Сондықтан осы мейраммен құттықтағым келеді. Құрметті әлеуметтік қорғау жүйесінің қызметкерлері, сіздерді кәсіби мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймын. Рахметтейміз. Енді өзіңізді таныстыра кетсеңіз. Менің есімім Камила болады. Камила ханым, алғыс білдіреміз сізге, көп-көп жылы лебіздеріңізге. Сізге де тек қана жақсылықтар тілейміз. Енді керметтей көрермендеріміз жақсы-жақсы жылы-жылы тілектерін жолдап жатыр. Біз өте қуаныштымыз. Енді әңгімемізді одан әрі жалғастырайық. Дұрыс айтасың, сұхбаттарға жалғастырсақ, негізі әлеуметтік қызметкер күніне қанша, мысалы, өзінің жұмысыңызға байланысты баланы қабылдай алады? Күніне? Бір күнде. Бір күнде әлеуметтік қызметкерге 2 баладан, 3 баладан міндеттеледі. Ол бір балаға 2 сағаттан барады.
балдармыз әр түрлі деңгейде деп жаңа айта кеттім ғо. Кейбір бала өте керемет сурет салғыш болады. Сол суреттін салдырады. Кейбір бала өте ар жағынан жаңа өзінің келіп тұрады, айта алмайды. Соны әлеуметтік қызметкеріміз көмектеседі. Кейбір бала енді жатқан тек қана көшеге таза ауаға шығарады. Енді бұл енді әлеуметтік қызметкердің барлығы осы жұмыстары. Әртүрлі. Шынымен де енді кереметте толыққанды жауап беріліп жатыр. Жалпы бұл мәселе өте күрделі мәселе. Дегенмен де бұл мәселеге әлі де тоқталамыз. Ал қазір кішігірім біздің эфирімізде, тікелей эфирімізде жарнама. Содан кейін қайта сұхбатымызды жалғастырамыз. Рика телеарнасы қосылып отырсын. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерімізге тағы да бір мәрте қайырлы таң дейміз. Қымбатты көрермендер, бүгінгі біздің бағдарламамыз жалпы әлеуметтік қызметкерлер жөнінде болып жатқандықтан кейін барша көрермендерімізді, жалпы бізді көріп отырған қымбатты телекөрермендерді мерекемен құттықтап кетейік. Тағы да мереке, жалпы біздің қазақ еліне ортақ мереке, әлемдік деңгейдегі мереке деп айтсақ та қалт етпейді. Дұрыс, жалпы мереке, тағы да баршаңызды құтты болсын. Ал біз сұхбатымызды одан жалғастырамыз. Естеріңізге сала кетейік. Бүгін бізде студияда қонақта ғажап балалар қоғамдық орталығының меңгерушісі Құралай Ғалымжанқызы. Енді Құралай ханым, жалпы әлеуметтік қызметкерлер туралы айтып жатырмыз. Өзіңіз де осы әлеуметтік қызметкер болдыңыз кезіңізде. Енді әлеуметтік қызметкерлерді қазіргі таңда балалардың мүгедек жандарын таңдауға мүмкіншіліктері бар ма? Оларға жалпы мүгедек жандарға бір қызметкер ұнамай жатып келесін таңдауға мүмкіндіктері бола ма осындай жайттар? Әрине, қою сұрағыңыз орынды қойыңыз. Мысалға, біздер әлеуметтік қызметкерлерді жібергеннен кейін әуелі ата-анамен сөйлесеміз, таныстырамыз апарып. Егер де ол әлеуметтік қызметкер ұнамай қалып жатса, оны әбден өзінің мүмкіндігі бар алмастыруға. Біздер алмастырамыз әлеуметтік қызметкерді. Осы негізгі қазіргі таңда мүгедек жандарға қандай көмек қажет өзіңіздің бір ойыңыз бойынша жалпы? Енді өзіңіз осы салада жүрсіз, көріп жүрсіз. Енді мүмкіндігі шектеулі балаларымызға өте қазір қажет үй мәселесі. Біріншіден ата-аналарымыздың қоятын сұрақтары, мысалға, өзімізге тікелей үй мәселесі жөнінде айтылады. Тұрғын үй. Көкейлерінде жүрген осы үй мәселесі. Енді жалпы барлығы бірдей керемет жерде тұрып жатыр деп айта алмаймын. Өзім көріп отырмын. Қандай жағдайда тұрып жатқан балаларымыз да бар екенін, олардың барлығын рет жөнінде аралап өткенде өзім көп болдым ол балалардың тұрып жатқан жерлері. Яғни тұрғын үй мәселесі. Енді бұл енді басшылыққа жалпы бізді көріп отырған үлкен енді биліктегі азаматтар құлақтан алып тұрған мүмкіндік болып жатса, осы біздің ерекше жандары деп айтайық. Енді соларға бір көмек ретінде үлкен жақсы игі іс болып кетер еді. Енді ғажап орталығы жалпы енді осы тікелей өздеріңіз осындай жандармен жұмыс жасайсыздар. Жалпы іштегі жұмыс туралы айтып кетсеңіздер, іште қандай мамандар жұмыс жасайды жалпы орталық туралы? Енді орталық туралы айтып кетсем, біздің басшымыз Ботагөз ханым, ол кісі 32 мамандық, мысалы 25 әлеуметтік қызметкерлермен қатар психолог маманы бар, дефектолог маманы бар, логопед маманы бар, ЛФК конструкторымыз бар, массажистіміз бар. Осындай мамандар біздің балаларымызбен жұмыс жасайды. Бір баланы алып келіп, мысалға, бір маман 20 минут, 25 минут сол баламен отырып жұмыс жасайды. Негізі осы әлеуметтік қызметкер болуға қандай адамдар ниет білдіреді? Мысалға, анда адамдар ма? Айлық үшін келген, әлеуметтік қызмет жайлы түсінбейтін өздерін? Жалпы ақша, мүмкін өзінің пайдасын ойлап келетін жандар бола ма осы әлеуметтік қызметкер? Енді қазіргі таңда мен ондай жағдайға кездескен жоқпын. Әуелі біздерге келген уақытта түсіндіріп айтамыз. Мүлдем бұл қызметте жұмыс істемеген жандар келеді.
ондай жандар кездесіп те жатыр. Енді біздер әуелі түсіндіріп, мына баланың жағдайын айтып, түсіндіріп кетеміз. Барғанан кейін, баланы көргенен кейін, қуана-қуана жұмыс жасайды біздің әлеуметтік қызметкерлеріміз. Жалпы осы ұройды сұрақ қойсам, әлеуметтік қызметкер болу үшін қандай маман иесі болу керек? Міндетті түрде психолог болу керек пе, әлде бір педагог мамандығын алу керек пе? Шарттарыңыз бар ма? Енді әлеуметтік қызметкерге негізінде жалпы ол бөлінбейді. Психолог маманды ала береміз, педагог маманды ала береміз, медбикелерді аламыз. Тамаша. Енді әлеуметтік қызметкерлер туралы біз жалпы мағлұматтар жинадық, көптеген әлеуметтік желіден де қарадық. Бір естігеніміз, Жапонияда осы әлеуметтік қызметкерлердің міндетін роботтарға жүктеп тапсырыпты. Жалпы әлеуметтік қызметкер робот дайындалып шығарыпты. Енді өзіңіз қалай ойлайсыз, жалпы адамның жасаған жұмысы тиімді ме осы әлеуметтік қызметте, немесе осы болашақта, енді Жапонияда қазір де бар робот, әлеуметтік қызметкер робот бар екен, солардың жұмыстары тиімді бола ма? Қалай бағалайсыз өзіңіз? Ойыңызша. Ол робот дегенді мен бағалай алмаймын енді, түсінбеймін де, ал әлеуметтік қызметкерде істеп жатқан жандарды мен үлкен тұлға ретінде бағалаймын. Тамаша, керемет жауап. Иә, дұрыс айтасың, роботтарды бір адамның көңілін аулап ала алмайды деп айтсам болады. Иә, енді бүгін болашақта болар, енді бір ғажайып андай адамның санасында интеллекті бар робот шығып жатса, ол енді нұр үстіне нұр, оған қуанамыз, үйдегі бүкіл шаруамызды жасап беретін болса, ол тіпті Батыржанның арманы күшті. Негізі енді сұрақтармен қарай жалғастырсақ, осы ғажап орталығында сіздерде әлеуметтік қызметкерлер тек қана жаңағы басқа сол әлеуметтік мұқтаж адамдарға бармай, өздеріңіз орталықтарыңызда да қызмет көрсетесіздер, иә? Сол жайлы айтсаңыз бізге. Қызмет көрсеткенде біз әлеуметтік қызметкерлермен қатар іште жаңа айтып өттім ғой, бізде мамандар, әртүрлі мамандар бар, біздерге күндізгі стационар деп айтылады, соған бөлінген өзі бір күнде 12-13 бала қабылдаймыз, іштегі мамандар сол балалармен жұмыс жасайды. Сонымен қатар әлеуметтік қызметкерлердің жаңа біздің мүмкіндік шектеулі балаларымыз да келіп біздерден қызмет алады іштен. Психолог маманымен, дефектологпен, логопедпен, массажист, логика мамандар. Тамаша. Енді барша осы орталықтың ғажап орталығына жұмысымен таныстық. Сізге Құралай Ғалымжанқызы, енді барша табыстар тілейміз жұмысыңызда, жеміс тілейміз, еңбегіңіз көріне берсін. Иә, тек жақсылық болсын, жұмыстарыңыз тек жақсы жағынан көрінсін. Иә, енді біздің бағдарламамыздың уақыты да кішігірім өзінің мәресіне жетіп те қалды, сондықтан да сізбен келесі жүздескенше дейміз. Рахмет. Ал қымбатты көрермендер, бүгінгі біздің жалпы тақырыбымыз әлеуметтік қызмет жөнінде болып жатыр. Осы біздің тақырыбымызға атсалысып жатқан көрермендерді де мерекемен құттықтап, бейжай қалдырмайтынымызды айтып өтеміз. Және де естеріңізге сала кетейік, біздің нөміріміз 222-333. Қазір жарнамадан кейін, бір минуттан кейін өздеріңізбен бірге жолығатын боламыз.